14 жасқа толған балаларға арналған. Ақтау қаласы жылдан жылға көркейіп дамып келеді. Жаңа үйлер салынып, көлемі жағынан да ұлғаюда. Сәйкесінше шағын аудандарды жалғайтын автокөлік жолдары да көбейді. Күн санап емес, сағат санап салынған сол жолдардың сапасы қандай? Орталық көшелердегі жолдар тақтайдай тегіс болғанымен, шағын аудандардың кіреберісінен бастап аула ішіндегі жолдардың жағдайын біз айтпасақ та өздеріңізге белгілі. Бүгін Ақтау қаласындағы бірнеше шағын ауданды аралап жүріп, мынадай шұрық тесік жолдардың мәселесін көтермекпіз. Шешімі қашан табылады? Бұл сұраққа да жауапты бір кездеп көрейік. Үй арасына кіргеннен ақ ереже бойынша көліктегі жылдамдық көрсеткіші 20-дан аспауы шарт. Бірақ жолдың сапасы көліктерді сол шартты жылдамдықпен жүруге мүмкіндік бере ме? Себебі ойылған асфальттың әр тесігінен айналып өткенше шыдам керек. Жол нашар ғой, бізде нашар, тіпті қарамайды, дұрыс қарамайды, әр жері ойық-ойық жатады. Ең болмаса сол ойықтарды жөндесе де болады ғой енді. Бұлай жолдарда бәрі осы мына Маңғышаққа дейін сонда әр жерде грибок болып жатыр, жаңағы секіріп бүйтіп өтеді. Тіпті технология өзін дұрыс жасамайды шынын айтқанда. Тесік жолдар бар ғой бар жерлерде де. Қолдары тимей жатқан шығар, қазір карантин ғой енді. Енді міне карантин ашылды, жасайтын шығар деген үміт бәрімізде де. Я-то живу в 42-м доме, да? У нас же вечно собирается там вода. Вроде бы сделали ливневку, но она не справляется, когда такое. Этот раз был дождь, то мы прямо, я вам хочу сказать, это выплывали из дома. Ну, потом, после обеда, правда, ребята молодцы, они сделали дорогу. Жалко, енді қаланың орталық көшелеріндегі жолдар барлығы жақсы ғой. Ал енді мына микрорайондардың ішіне кірсек, ойық-шойық жолдар бар, жасайтын жолдар бар. Мен мына 27-ге келгенде, мына ішіне қарай кіргенде жолдар шамалды. Соны тезірек жасаса, сонда машинамыз ұзаққа барады деп ойлаймын. Биыл шағын аудан ішілік жолдардың жөндеуі жүріп жатыр. Толықтай болмағанымен тегістеліп жатқанын байқадық. Сөзімізге бір дәлел, міне 26-шы шағын ауданның 40-шы үйінің алды. Ақтау қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі басшысының айтуынша, мұндай жұмыстар тағы 5 шағын ауданда жүргізіліп жатқан көрінеді. Қазірден 6 шағын ауданның жұмыстары басталды. 6-шы шағын аудан, 2-шы шағын аудан, 7-шы шағын аудан, 12, 26 және 27 шағын аудандардың жұмысы басталды. Бұл жұмыстардың ішіне толық абаттандыру жұмысы, бұл жерде шағын ауданның ішінің автокөлік жолдары және жаяу жүргіншілерге арналған жолдар және балалар ойналары мен спорт алаңдары толығымен жөндеуден өтеді. Бұл сол жердегі сол шағын ауданның тұрғындардың ұсыныстары бойынша мәселелерді толығымен қанағаттандыруға тырысамыз. Бұған әрине қанағаттанып жатқан тұрғын жоқ. Тырнақ астынан кір іздеген емес, үйінің алдында жиектастар қопарыла қазылып алынып тасталған. Бұл жолдар кеңейтіле ме, жаңартыла ма, мұнысы тұрғындар үшін құпия болып қалды. Өйткені қазба жұмыстары 2 апта бұрын бітсе де сол күйінде қалған. Не жасалып жатқан жұмыс жоқ, не орын тазалау жоқ. Мына жерде өткенде бастады, аяқтамай мына мусор мына жерге үйіп тастады, алың деп едік, алмайды. Машинамыз жоқ. Ол енді бәрін жаңа машинасын әкеліп алып жаңағы оркін істеу керек қой. Мына сол балдар шығып кетіп ойнап тұр. Ал ертең балдарға бірдеңе болса, жарақат алса кім жауап береді? Ол адамдар жауап бермейді ғой. Дәл осындай жағдай 27-ші шағын ауданда да орын алыпты. Тұрғындардың айтуынша бұл жерде көп жұмыс жасалған көрінеді. Бірақ әттеген айы бар. Я вообще-то не водитель. Но я знаю, что у нас вот около 35-го дома, 32-го там делали ремонт, и кусок не доделали, и так он стоит уже 3 года. И потом дорожки. Они бордюры поставили, а дорожки вдоль домов почему-то не сделали, асфальтом не забетонировали. Вот это меня удивляет, и уже это 3 года так и стоит. Сонымен 26-шы шағын аудан тұрғындарының өтініші бойынша жөнделмей қалған жолдың жауабын шенеуніктен сұрап көрдік. Тастап кетпеген, ол жерде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл жерде мына демонтаж жұмыстарын жүргізіп жатыр. Біздер мына мердігер компанияларға талап қойып отырмыз. Бүкіл шағын ауданның ішін бұзып тастап кетпей,
белгілі бір жерді белгілеп, сол жердің жұмыстарын толығымен демонтаж жасап болып, сосын тазалап, содан кейін жөндеу жұмыстарын жүргізіп, аяқтап, сосын келесі жерлерді жасауға деген. Сондай талап қойылған, сол міндеттермен жұмыс жасалып келе жатыр. Жолда айтқанда жақсы пікірдің ауылынан алысырақ кетеміз дейтін тұрғындардың бірі бізге бейне жазба жолдапты. Мұнда 16-шы шағын ауданның орталық көшеден үй арасына кірер жолының мына бір бөлігі қайта-қайта ойылып қала береді екен. Тұрғындар әлеуметтік желіге жарыса салған жер аумағы бірнеше рет жөнделгенімен баяғы қалпына түсетін көрінеді. Бұл мәселеге жауапты мекеменің айтары қандай? Тыңдап көрелік. Қайта-қайта бұзылмас үшін бір жөндеу жұмыстарын жүргізу бағытында ертеңгі сапалы жұмыстар жасау үшін қазіргі таңда сол жерге толықты шаралар қабылданып жатыр. Қырағы көз байқаған аулаішілік жолдар туралы шағымдар құзырлы органдарға жетіп, назарға алынды деген сенімдеміз. Ең бастысы жұмыс сапалы болсын деген тілегіміз бар.